Армардақты көрермен тікелей эфирде жұманың кешінде бестің шайы өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Аптайын алып, студияда мен Әсел Бақберген қызы және менің сұлу да сүйкімді әріптесім Мира Исатай. Бүгін сіздерге жағымды көңіл-күй сыйлайтын боламыз және де алдағы демалыс күндеріңізге бір қуаттанатындай, бір жақсы бір естеліктерімізбен бөлісіп, әдемі бір бағдарлама ұсынамыз деген ойдамыз, иә, Мира? Әрине, бұйырса. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Расымен әріптесім айтқандай, өздеріңізбен жұманың кешінде жүздескенімізге қуаныштымыз. Енді біздің бүгінгі тақырыбымыз көпшілікке ұнайды деген ойдамын, Әсел, себебі бүгін біз студенттік шақтың қызықты кезеңдері туралы айтатын боламыз. Студия қонақтары да дәл тақырыбымызға сай. Сондықтан алдымен енді біздің көрермендерімізге ескерте кетейін. Тікелей эфир номері 22-11-55. Өзіңіздің студент кезіңіздегі қызықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, кеше ғана өткен халықаралық студенттер күнімен өзіңіздің жақындарыңызды құттықтағыңыз келсе, мархабат, біз тікелей байланыстамыз, бізге хабарласыңыздар. Енді әдеттегідей бағдарлама басында өңірімізде болған жаңалықтармен бөлісе кетейік. Одан бұрын мен бір нәрсе айтқым келіп тұр. Қымбатты көрермен, бізге хабарласып ұтымды ой пікір білдірген көрерменге біз мынадай әдемі бір кешке билет ұсынамыз. Бұл дегеніміз Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері Секен Тұрысбектің көңіл толқыны концертін біздің хабарымызға хабарласып, тегін ұтып алып, дәл осы концерттің көрермені атана аласыздар. Концерт 22 қараша күні өнер орталығында өтеді. Осындай бір әдемі кештен құр қалмас үшін енді бізге хабарласып, өзіңіздің ой-пікіріңізді, жылы лебізіңізді білдірсеңіздер, мархабат, біз сіздерге қуана-қуана дәл осы билеттерді табыстайтын боламыз. Ал енді өзің айтқандай, жаңалықтарға кезек берейік. Енді осы аптаның ішінде облысымызда түрлі жағымды, жақсы жаңалықтар болды. Соның ішінде ең күшті жаңалық деп айтуға болады. Облыстық перинаталдық орталықта үшем дүниеге келді. Темір ауданы Шұбарши ауылының тұрғыны Жайнагүл Қалила бірден үш бірдей арудың анасы атанды. Фатима, Мәдина, Әмина есімді нәрестелер 15 қарашада дүние есігін ашқан. Қазір ана мен балалар дәрігерлердің бақылауында, жағдайлары қалыпты екен. Айта кетейік, бұл облыстық перинаталдық орталықта өмірге келген үшінші үшем екен. Сондай-ақ мұнда соңғы 10 айда 103 егіз дүние есігін ашқан. Қандай керемет жаңалық! Осы апта негізі жақсы жаңалықтарға толы болды. Сонымен қатар дәл осындай жағымды жаңалықтың бірі Біріккен Араб Әмірлігінде өткен балалар арасындағы джиу-джитсудан әлем чемпионатында 6 жасар ақтөбелік бүлдіршін чемпион атанған. Кенжебек Абдулланың бұл спортпен айналысқанына бір-ақ жыл болған екен. Десе де Абу-Дабиде өткен жарыста бірнеше қарсыласты қапы қалдырып, финалда Мысырдан келген қатысушыны жеңген екен. Сонымен қатар қысқа уақыт ішінде жетістікке жеткені үшін бапкері елге оралғаннан кейін оған жаңа белдікті ұсынған. Тамаша, керемет жетістік, иә. Сондай-ақ облыс әкімі өңірдің жоғары оқу орындары мен колледждің белсенді студенттерімен кездесті. Жүздесуде облысымызда атқарылып жатқан игі істер талқыланды, алдағы жоспарлар айтылды. Жаңа жобаларды іске асыруда жастардың да қосар үлесі зор екені әрине белгілі. Айта кетейік, бәсекеге қабілетті маман даярлау мақсатында келер жылы Жұбанов университеті базасында Херет Уот университетінің филиалы ашылмақ екен. Әрі жаңа мамандықтар атласы оқу бағдарламаларына енгізіледі. Бұл студенттер оқып жүріп, табыс табуына зор септігін тигізетін жол. Яғни бұл да студенттер күні қарсаңында атқарылған бір керемет ауқымды шара деп айтуға болады. Үлкен мүмкіндік деуге болады. Сонымен қатар Ақтөбеде алғаш рет бақытты отбасы қолдау орталығы ашылды. Онда келушілерге құқықтық, психологиялық кеңес беруден бастап, кәсіпке баулайтын курстар қамтылған. Және де өңір басшысының қатысуымен ол ресми түрде ашылуы өтті. Дәл осы шараға мен де өзім барып қатысқан едім. Шынымен де бұл еліміздегі бірегей жоба деп айтуға болады. Өйткені дәл осындай бақытты отбасы, отбасын қолдау орталығы Қазақстанда бірегей жоба және де жалғыз дәл осы біздің өңірімізде ашылып жатқан әрине қуантады, көңілге мақтаныш ұялатады және де дәл осындай енді отбасы шағын мемлекет деп айтып қалып жатамыз ғой. Өзімнің шағын мемлекет хабарымды осы сәтте жарнамалап кетейінші, дәл осындай отбасыларды қолдау арқылы біздің еліміздің болашағы жарқын болады. Сондай-ақ балаларымыздың да жетістігі көп болады деген ойдамын. Дұрыс айтасың, Әсел. Сенімен келісемін. Енді тақырыпқа қарай ойысайық қайтадан. Негізі студенттік шақ деген адам өміріндегі ең бір керемет кезеңнің бірі деп айтуға болады. Енді дәл қазір
Ақтөбе телеарнасының Бүткестар теле жүргізуші болып жүрген Әсел Бақберген қызы студент кезінде қандай болды? Маған сол қызық. Мен студент кезімде сол кәдімгі студент болдым. Ешқандай жаңағыдай сен өте ұқыпты студент болған жақсың менше. Жаңағы болады, синдром отличницы деген сөз бар ғой. Өте жақсы оқуға, озат оқуға қатарымнан қалмауға тырыстым. Білмеймін неге олай екенін. Енді бірақ қатты болдым атақтарым. Мен оқыған университет өте еліміздегі ең беделді университеттердің бірі. Дәл осы университетті мен өзім ойдағыдай тәмамдап, сол университет қабырғасында жүріп, түрлі-түрлі курстарға қатысып, түрлі секциялардың мүшесі болып, университеттің жалпы фотода көрсеткендей түрлі-түрлі шараларға қатыстым. Халықаралық деңгейдегі жалпы мен оқыған университет дипломға тәмамдадың, иә? Иә, қызыл дипломмен аяқтадым. Әрине, қызыл диплом деген бұл жетістік емес, дегенмен енді бұл ата-ана үшін жетістік деп ойлаймын. Иә, менің осы сүрте 4 қыз бәріміз бір квартира, жаңа бір пәтерде жалдап тұрдық. Жатақханадан бөлек бірге сол бір нанды бөліп жедік, бір ыстықтан тамақ. Қазір өте қатты сағынамын және де дәл осында керемет профессорлардың, керемет мамандардан тәлім алғаныма мен өте қатты қуанамын. Өйткені бұл маған өмірлік азық берді. Қазіргі таңда енді мен өзім дәл осы салада жүргенім дәл осы университеттегі мамандардың арқасы деп білемін. Өте керемет білім берді. Тіпті біздің университетте жаңағы барлығы айна сияқты болған, я барлығы көрініп тұрады ар жағында. Мынау емтихан кезінде бізде мұғалімдер өте қатал болатын. Жолатпайтыншы, ешкім барып, ағай, менің мына жерде қателесіп кеткен сияқты, маған бір 5 балл қосып жіберіңші, ондай айта алмайсың. Өйткені өте бұл әділ, талап мақты, ешқандай жемқорлық деген жоқ, өте бір таза, сондай адал университет болды. Және дәл сол университеттен түлеп ұшқанына өте қатты қуанамын. Және қазіргі таңда дәл осы университетте түлектердің бір ассоциациясы бар, жыл сайын хабарласып, немен айналысып жатсын, отбасылық жағдайың жақсы ма деген сияқты. Жағдайларын біліп тұрады. Біліп тұрады. Бұл өте керемет. Саған былайша айтқанда кәдімгі сенің жолың болған сияқты. Әрине, иә, бұл әрине менің әкем мен анамның арқасы. Өйткені дәл осындай Алматыда, қаскелең қаласында оқысам да, Алматының түрлі-түрлі әсем жерлерін аралап, осы достарыммен жақсы достар таба білдім, жақсы ұстаздардан тәлім ала білдім деп айта аламын. Мен бұрын ойлайтынмын, студент кезімде осылай былайша айтқанда өте ұқыпты студенттердің өмірі бір іш пыстырарлық сияқты болмайды ма екен деп, себебі мен өзім сәл тентектеу болдым. Енді мен студент болған шағымда негізі сен қазіргі жаңағы жүріс тұрысыңа қарасаң анадай сотқар сондай қыз болған сияқтысың, иә? Қатты емес, болды енді 50-де 50 жасырмай ақ қояйын. Қашу болды ма? Мысалы мен мектеп кезінде де, университет кезінде де сабақтан қашып көрмеппін. Мен керісінше мектеп кезінде мейлінше жақсы оқуға тырыстым да, бірақ оқуға түсер кезде бірден өзіме мынандай бір сөз бердім. Міне, мен ең алғаш жатақханаға барған кезім, алғаш рет 3-ші курста мен жатақханаға жаттым. Дәл осылай барлығымыз бірігіп, туған күн тойлайтынбыз. Мына менің бір конкурсқа қатысып, осы жаңа сен айтқандай 4 қыз бірге жетінбіз. Және мен ер балалармен өте жақын етене араласатынмын. Мына осы 2 досым. Ой, мына қазақ ару, иә. Мен иә айтпақшы, 2013 жылы 1-ші курста университет ару атанғанмын. Негізі университетке барған жылы жаңа айттым ғой, өзіме бір көрініп қаламын, үндемей шетте қалмаймын деп уәде бердім де, барған уақыттан бастап белсенді студент болуға тырыстым. Бірақ 1-ші курста келмей жатып мен өте мауғас болдым. Ең соңғы партаға отырып аламын, алдыма 2 қызды отырғызып қоямын бой ұзын. Сонда білмеймін, бәріміз қатар түстік қой, неге мені тыңдайтын өйтіп. Ал жаңа қасымда құрбым бар, екеуміз отырғызып қоямыз да артында. Құрбым айтам, сен қарай тұр, мен ұйықтап аламын 15 минут, сосын мен тұрып қарай тұрамын. Апай қарап отқан жоқ па, ол ұйықтап алады. Сосын екеуміз, егер енді бұл жақсы нәрсе емес, студенттерге кеңес бермеймін дегенмен соңғы партадан кейде қашып кететін әдетіміз болған. Оның үстіне қашып кетеміз де, қайта-қайта ол уақытта агент қой. Агенттен жазып отырамыз жаңағы группаластарымызға. Апай сұрап жатқан жоқ па, іздеп жатқан жоқ па, сонда не үшін қашасың деп сұрашы. Не үшін қашасың? Бізде мына жерде университет, мына жерде асхана, университеттен асханаға қашамыз. Тамақ студенттер, студент деген сөзді айтқан кезде өмірі бір аш жүретін, ақша жетпейтін сондай бір кезеңдер, өмір сондай кезеңдер бір еске түседі ғой. Бірақ суретіңе қарасам сондай талдырмаш, сондай бір аңғал мінезді сондай қыз болған сияқтысың. Иә, мына неден конкурстан ұтып жүлделі орын алдың, иә? Қандай сыйлық алдың? Университет аруы атандым. Мен айтайын, кеше ғана осы студенттер күніне орай суреттерімді қарап отырып инстаграмға салғанмын. 15 мың теңгеге көйлек жаңағы жалға алып, ұлттық, иә, жалға алып ұлттық киімді. Одан кейін түрлі енді
бетімізді боятамыз, шашымызды жасытамыз, оның барлығы біраз ақша шықты. Ол уақытта 2012 жылы 30-40 мың кәдімгідей едәуір ақша. Әрине. Сөйтіп, 1,5-2,000 теңге тұратын өтікті отып алып, мәз болып, неге айтып. Байқауға бүкіл жан тәнін берілсенде ол ақталған жоқ па сонда? Енді сыйлық жағынан неге болмай? Және бір ай тегін модель мектебінде оқуға сертификат алды. Студенттік шақ негізі жалпы көп деген жастарға зор мүмкіндік береді, оның болашағын айқындайды. Дәл осы студенттік кезде адам қалыптасып үлгереді, жаңа орта табады, жаңа достар табады, және де өмірлік достар табады. Қазір мысалы мен сол университетте бірге оқыған құрбыларыммен әлі күнге шейін жақсы араласамын, хабарласып тұрамын, алыста болсақ та әйтеуір өмір бір-біріміз іздеп отырамыз, сондай бір жылы сезім ұялатады жүрекке. Енді жалпы бұл тақырып айтып отырмыз ғой, бағанда мен эфирдің басталғанына да 10 минуттай уақыт болыпты. Әңгімеге тақырыптың қызық болғаны соншалық екеуміз әңгімеден әңгіме шығып кәдімгідей тоқтай алмай жатырмыз десек болады. Алдымен әріптесіміз дайындаған бейнесюжетке назар аударайық, содан кейін студиямызға келетін қонақтарымыз бар. Бізбен бірге болыңыздар және де тікелей эфирде жұмыс жасайтыныңызды ұмытпаңыздар. Бізге хабарласып, өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді білдірсеңіздер болады. Адам өмірінің қайсы бір кезеңі болмасын, өз алдына ерекше әрі қайталанбас болып келеді. Әрбір шақ бір-бірінен асып түсер, қиындығы мен қуанышы қатар жүрер, бір топ естеліктер жинағы іспеттес. Соның ішінде ең бір ыстық, жүрекке ерекше жылулық беретін өмір кітабының бір парағы студенттік шақ. Студенттік өмір әр адам өміріндегі қиыншылығымен, қызықтылығымен есте қалатын кезең. 4 жылы 4 күн секілді көзді ашып жұмғанша өтіп кетеді. Студент болғаннан кейін қарының аш болатын, ал шәкіртақы алған кезде тоқ болатын кездерін болады. Профессор, лекция, стипендия, рубежка терминдермен танысасың. Алғашқы күндері аудиторияларды іздеп университет ішінде шар құрасың. Жоқ, барлық жақсы папа. Аха, алаңдамаңыздар. Балама, ақшаң бар ма? Ақша ма? Он ай бойы масайрап ойнағандар емтиханда 30 күн көзілмеген деген жыр жолдары бекер айтылмаса керек. Ертең емтихан деген күні күнімен күлкі жоқ, одан қалса ұйқы жоқ. Ондай кезде таң да ерте ататындай болып көрінетін. Шырайыңда алаулап гүлдегі арай оқу залын ду қылдық бірге талай. Күн жарықта мүлгейтін жатақхана оянатын сілкіне түнге қарай. Өмірдің бал шағы студенттік өмір болса, студенттік өмірдің қызығы жатақхана. Ата-анамыздың үнемі айтып отыратын асханада піскен асты ұрлап, балконда ілінген етті қағытып кететін қайталанбас қызықты хикаялар да осы жатақхана қабырғасында өтетін. Бүгін қалайда вечеринкаға бару керек. Давай. Апай, қарызға бересіз апай, қарын ашып кетті апай. Сағат неше болғандайсың ба? Жау кеттік біз, бермей, пакет. Апай, өзіңіздің де біз сияқты балдарымыз бар шығар апай. Удостоверение жауып қалдырып кетемін ғой, беріңізші апай. Өмірде бір рет қана келетін бұл шақтың әрбір күні мен сағатын естен кетпестей қылып, қызыққа толы етіп өткізу әрбіріміздің өз қолымызда. Бастысы бағдардан адаспай, түзу жолда жүріп, бойдағы бар қабілеттерді шыңдап, өмір атты кітабыңыздың бір парағына айналған студенттік шағыңызды дұрыс тізгіндеңіз. Назерке Алдиярова, 5-тің шайы. Студенттік шақ туралы әріптесіміз Назерке Алдиярова керемет бейне материал дайындаған екен. Алғыс білдіреміз әріптесімізге. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бізге хабарласып, дәл осы керемет екі билетті Секен Тұрысбековтің Көңіл толқыны деп аталатын концертін тамашалағыңыз келсе, бізге хабарласыңыздар. Дәл осы керемет кештен қапы қалмаңыздар. Ол үшін бізге хабарласып, өзіңіздің студенттік шағыңыз туралы немесе бізді көріп отырған үлкен апа аталарымыз болса, өзінің студент балаларына дәл осы керемет мерекемен құттықтап, жақсылық тілеуге болады, өйткені жақсы сөз жарым ырыс. Енді біздің қатар, енді егер де ұялы телефоннан байланысқа шығам десеңіздер, қала коды 7132 221155 біздің телефон нөміріміз. Байланысқа шығыңыздар, сіздерді күтеміз. Енді бізге келген қонақтарымыз бен көрермендеріміз таныстырып жіберейік. Облысымыздың белсенді жастары, студенттер, нағыз тәтті шақтарында жүрген жігіттер.
Ермахан Байдрахман, Тимуджин Сарсенов. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын, қымбатты студенттер. Сабақтарыңыз қалай болып жатыр? Керемет. Нешінші курста, қай оқу орында? Толығырақ танысайық, қай өңірденсіңдер? Төртінші курстан қазір бұйырса уже бітеді сабақ, енді соңғы семестр қалды бізге. Одан кейін ары қарай практика. Жұмапта оқимыз, филология факультеті қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі мамандығында оқып жатырмын. Өзім Мұғалжар ауданы Ембі қаласынан. Тамаша. Жақсы, мен былай бастайын. Жұбанов жастары, жаңалық бастауы, бізбенен ашылар, Ақтөбе аспаны. Мен Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетте кәсіби шығармашылық факультетінде денсаулық және спорт мамандығының екінші курс студентімін. Осы өзім осы қалаған жігітімін. Негізі студенттер құсап общагіде тұрып, жатақханада тұрып, ондай көріп жатқан жоқпын. Жалпы иә, жаңағы үйден қатынайтын студенттер бар және алыстан келіп. Иә, жатақханада немесе пәтер жалдап тұратын студенттер бар. Негізі көп қызық осы пәтер жалдап тұратын, жатақханада тұратын студенттер де болатын сияқты, иә? Негізі сөйлейді. Енді бәрібір дегенмен бірге жүресіздер, бір ортада сіздерге де айтады шығар, сіздер де бірге мүмкін атсалысып кейде болады ғой жаңағы. Сол жақ қызығырақ болып, тығылып, жатақханаға қонып, ондай жағдай болмады ма? Жоқ, қазір қатаң ғой, негізі өйтіп кіргізбейтін шығар. Бірақ таныстар аз қазір жатақхана тұратын. Менде аз. Пәтер жалдап тұрасыз? Пәтер жалдап тұрамын. Көп пәтер жалдап тұрады. Иә, студенттік шақ негізі көптеген мүмкіндіктерді ашады деп айтып қалдық қой. Енді дәл осы университет қабырғасында оқып жүрген жылдары қандай жетістіктерге жеттіңіздер, қандай өздеріңізді қай қырларыңыздан таныта білдіңіздер? Сен ба? Негізі студенттік шақта екі нәрсемен адам жолығады. Біреуі ол өмірлік дос табады, екіншісі ол өзінің жарын табады. Мен әлі жарымды кездестірген жоқпын, бірақ та дос ретінде... Асықпа жарым кездестіруге әлі оқын кездесің. Жоқ, негізі студенттік шақтан қалыптасатын зат бұл. Дос ретінде достарымды таптым. Жарға әлі таппадым жарымды. Болашақ. Айтты, Мұджин осы жар-жар деп бірнеше рет айтты, асығып жүрген сияқты. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Көрермен тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Сәлеметсіз бе. Мына студенттер өмірі жайында әңгіме қозғап жатыр екенсіңіздер. Бұл біздер енді қазір зейнеткерміз дегенмен де біз де кезінде студент болғанбыз. Мынандай өлең жолын айтқым келеді. Атылған оқ оралмайды мейістен, оралмайды жастық шақ деп. Нағыз сіздердің осы ең қызықты шақтарыңыз бұл студенттік шақтарыңыз деп айтар едім. Себебі ең ыстық та, ең жақын досты да осы студент кезінде табасыңыздар. Мен өзім Орал медицина кезде училищесінде ғой, қазір колледж деп аталады. Соған түсіп, 79-шы жылы бітіріп, қазір міне біздер зейнеткер болсақ та, әлі де сол 40 жылдық жаңағы 45 жылдық деген сияқты атап өтіп жатырмыз. Сол қыздарменен әлі де біз доспыз, сол қыздар деп қояйын, енді біз әжеміз ғой қазір. Дегенмен де сол кездегі студент кездегі достар біздерге өте ыстық, бір-бірімізбен қатынасып, отбасымызбен қатынасып, жаңалықтарымызбен бөлісіп тұрамыз. Студенттік күндеріңізді өте жақсы өткізулеріңізге тілектеспін. Болашақтарыңыз жарқын болып, тек алдарыңыздан сондай жақсы күндер туып, бекте беріңіз, өсе беріңіз, өрле беріңіз, оқи беріңіз. Құрметті көрермен, есіміңізді айта кетсеңіз. Ботагөз Құдайбергенова. Біздің тұрақты көрерменіз сияқты, иә, Ботагөз ханыммен бөлісіп жатыр. Енді Тимуджин, сөзіңді жалғастыра бер. Біз Жұбанов университетінде 9 факультет бар. Ең жетістіктер туралы айтып өтейін. 9 факультет бар. Мен сол кәсіби шығармашылық факультетінің студентімін. Ең бірінші курсқа келген кезден бастап белсенді болып республикалық жарыстарға шықтық. Осы облысымызда болды, қалалық жарыстар болды. Содан кейін мен екінші курсқа келгенде кәсіби шығармашылық факультетінің студент-сенаторы етіп мені қойды. Жәймін деп университетіміздің қабырғасына дамушы тұлға ретінде қалыптасып жатырмын деген өзімде бір сондай ой қалыптасқан. Әсел, мен саған бір қызық
ақпарат айтайын. Темүжин дене шынықтыру факультетінде оқығанымен поэзияға өте жақын. Мен алғаш Лаула конкурсынан көргенмін. Сол уақыттан бастап білемін. Иә, қалалық конкурс. Қазір енді бір қонаққа де сұрауымызға болады, иә? Енді жігіттер, студенттік шақ ең қиын, қызықты кезеңдер деп жатырмыз ғой. Қандай бір есте қалатын сәттер болды? Әсіресе Ермахан, енді сен бұйыл бұйырса бітіресің. Бірінші курстан бастап аз болмаған шығар ондай сәттер. Иә, көбірек болды. Бізде енді ең қандай қызығы негізі 2 мен 3-ші курс сияқты. 1-ші курста танысумен кетеді, 4-ші курс қимай-қимай сөйтіп жүреді. 2 мен 3-те студенттік кезеңнің қызық кезі болды. Біз 2-ші курс өкінішке қарай карантин болып қалды. Онлайн болды ма? Онлайн болды, сабақтың барлығы. 3-ші курста келіп, жайлап-жайлап бір жарты жылдықта карантин ұмытылып кетті ғой. Бізде енді біз көбіне КВН-мен жүргесін, қызықтар КВН деп айтады. А, біз сабаққа уже мен көп қатыспайтын болдым. Үшінші курста апайларым көріп қалып айтпай ма, неге сабаққа қатыспайтынды айтып қойдың деп. Апайлар түсінеді ғой, түсіністікпен қарайды. Бізде факультетте ондай қатты бір енді айтады сабақ оқу керектігін, бірақ апайлар түсіністікпен қарайды. Себебі бізге айтатын бірінші наныңды қай немен табасың, қай мамандықпен табасың, КВН-мен табасың ба, онда КВН-ді ойна. Иә, ертең КВН жоқ, иә, сабағың дұрыс қылмағансың, екі жақта отырмаушы. Бірақ білім керек. Біз енді КВН кезінде болды, ол студенттік кез бас жағында болды. Ана кішкене бір сауда жоқ болдық па, квартирада тұрдық, КВН-мен келдік. Сөйтіп Ақтөбе облыстық премьер лигада ойнаймыз. Ол кезде қарсыластарым мектеп лигасы, солармен отқан кезде ақша жинадық та, аз-аздан, бізде спонсор болған жоқ. Аз-аздан ақша жинадық та, мен жіберу керек болды. Мен андай не болдым да, дүкенге барған кезде шамалы андай сасқалақтақ балам, андай есепке жоқпын, не алады, не жейді ау дейтін ойлаған. Тамақтың андай бір арзан түрінен алу деген жоқ болды да, бізде 6 бала болды. Ойладым, 6 балаға бір значит 2 роллтынан алса нормально жетеді. Сөйтіп барды, қасында Айнат деген бала бар. Екеуміз КВН деген, екеуміз барды, ақша жинап алдық. 400 ба 500 ба жинап алдық. Сөйтіп 12 роллтын алсам жарайды, нан алайық, су алайық деп алып баратсам, айтып кетті квартирадан, біз ішін қараған жоқпыз. Айтты, ішінде қасық дым жоқ сияқты деді. Тарелка дым жоқ сияқты, мен солай ойлаймын. Дұрыс басқа бір нәрсе алайық деді, мен жоқ, бар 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 деп алып барсам, сөйтсе 12 роллдан алып келдік, дым жоқ, тек бір қазан, бір шәйнек бір болды ішіне. Сосын балдар нән қазанға бүткір роллын салып та қайнаған суды ішіне қойды. Сонымен жартысын шикілей жедік, нан қараластырды, в общем түбіне жеттік қой. Содан кейін магазинге жібермейтін болдым. Ең бастысы қарын тойды. Қарын тойды, тойғанда қанағат етесің ғой, барын тиыныңды шығардың, апарттадың. Сонымен қазір енді шүкір көтерілдік, доширак жейміз деп қымбаттау тірің ба? Көтеріліп кеткен. Ыдыстағысын жейміз деп. Иә, ыдысты ыдыспен, әйтеуір ол кезде ыдыспен алу да ойға келмеген ба, сол бәрін пакеттегін бәрін алып алып тастап сөйтіп есеп. Иә, студенттің өзі ең жаңағы дейді хит тағамдарының бірі ол әрине сүйікті асы деуге де болады. Иә, қытайлар лимонад, майонез, иә, сосын лепешка, сосын самса ғой. Енді жаңа Ермахан айтып отыр ғой, жайдарманшы, сонымен қатар қазіргі таңда стендапта да өзіңді бағың сынап жүрсің, иә. Инстаграм парақшаңнан көрдім, Ембі қаласында жаздыгүні стендап кеш өткізгенсің, иә. Иә, кеш бірінші енді былай жеке концерт дейді ма, ауылға беруге болады. Енді өзім ауылым, өзім бірінші мені солар өсіргесін, соларға әзілді тексеру оңай болды. А қалада 3-4 рет енді қайтып стендапқа шықтым да, сосын былайша айтқанда материал жиналды, әзілдер барлығы жиналды, солардың барлығы жинап 1,5 сағаттай болатындықта, сосын Упучукке хабарласын, бірге берейік. Мен стендабыммен Упучукпен бірге шығуым, ол халықты көбірек жинау оңай. Енді Упучуктың өзінің аудиториясы бар ғой, сондықтан сонымен бірге жиналдық. Ол да стендапта өзінің бағын сынап көрді. Сөйтіп бірге концерт бердік, алға барып өте күшті болды. Енді зал барлық билет бітті ғой. Бізде ембіде 450 адамдық мәдениеті бар, 450 билеттің барлығы тауып өтіп кетті, даже артта тұрып тұрғандар да болды, мен қателеспесем. Бұның өзі енді студент кезде осындай жетістікке жетудің өзі екінің бірінің қолынан келмейді. Бұның өзі жаңағы университет қабырғасында басталды ма, әлде КВН-ге жайдарманға деген қызығушылық мектеп қабырғасынан ба? Әзілге қызығушылық баяғыдан бар, бірақ стендап деген біз 2-ші курс, 3-ші курста түсіне бастадым. 3-ші курстың 1-ші семестр бітті деп мен ауылға демалысқа кеттім, сосын уже ақпан айында басталатын болды, 3-ші курс, 2-ші семестр. Сосын өз-өзімен ойладым, мен қалай оған стендапқа шығуым керек. Уже жазып дайындап қойғанмын не айтты, бірақ шамалы жүрексініп жүрдім де, әлі ұйымдастыруға ешкім ұйымдастырмайтын болды Ақтөбеде. Сосын келдім, бізде Айнайдо сол деген ағамыз бар, сол университеттің ішінде ұйымдастырып беруге рұқсатын берді. Сөйтіп балдармен жиналып, бір 7-8 бала жиналдық. Баяғы КВН-шілер, ағаларымыз келді, Фемидадағы ағаларымыз келді.
қолдау көрсетті, өздері қатысты сөйтіп, бірінші кеште бір 10 минуттай ойнадым, а 10 минуттай айтып шықтым. Енді көп жиналған ғой, жаза бергім, жаза бергім, жаза бергім. Турцияны айтып атып, Қазақстанға кетіп қаласың, автобус, студенттік шақ бәрін қос, сол кезде өте күш болды, мен бір 10-шыма шықтым. Сол қатты өтті де, и содан кейін мен істедім, өзіме бір шабыт алып кеттім. Содан кейін 4-5 рет қатарынан шықтым, одан кейін өздері шақыратын жерлер болды, соған уже қуана баратын болды. Басында өзімді ұсынатын болдым, мен шықсам қалай болады, бүйтсем қалай болады деп. Одан кейін таныса жаттық, көп ағаларымыз Ақтөбеде тек бұрыннан орысша стендап болды, оны саясат деген ағамыз ұйымдастыратын болды. Қазір енді қаламызда қазақша стендап бар, дамып келеді, иә. Айына жоқ деген бір 2 рет болады қазір. Керемет. Бұл әрине студенттердің ораторлық қабілетін ашады, иә, өзіне деген бір сенімділік ұялайды, керемет. Енді дәл осылай студиямызға жалындаған жастар, керемет студенттер келіп отыр екен. Ойын ойнап жіберейік, иә. Міндетті түрде. Бұл жігіттермен енді ойын ойнамасақ ренжіп қалып жүрер. Кейін екінші қонақпен ойын ойнап біз мәліметті қолына береміз бе? Иә, біз қазір сіздердің қолдарыңызға әндердің мәтінін ұсынамыз, иә. Аха. Енді жаңа Тимуджин бізде поэзияға жақын деп қалды ғой. Қазір біз сіздерге смайликтерді көрсетеміз. Дәл сол смайликтің эмоциясымен дәл осы әндердің сөзін мәнерлеп оқисыздар. Алма кезек, қарай ма? Иә. Тимуджин бастасын. Так, олай болса, бастайық, иә. Экранға да беріледі. Әділет Жауғашардың «Қыз іздеймін» деген әнін мына смайликтің эмоциясымен, атаның дауысымен оқысаң болады. Атаның дауысымен оқиын ба, или атаның мәнерімен оқиын? Атаның мәнері болсын, дауысы болсын. Екеуінде қоссаң болады. Ана қыз... Ыңғайлы болса, қағасынан қарап оқиын. Ана қыз маған бүй деді. Аталар сөйтіп сөйлей ма, не? Білмеймін, ондай... Сақталған ата болып тұр. Ана қыз маған бүй деді. Мына қыз маған сүй деді. Үйде биді итіп битіп жүргенде, үйде биді итіп битіп жүргенде анашым күтіп қалды үйдегі. Келін болатын қыз іздеймін. Өзгеге өзіме де сүйгізбеймін. Саусағына сақина таққанша саусағымның ұшында тегізбеймін. Тамаша. Енді екінші ән ғой. Екінші әнді. Осы смайлик деген ба? Мына смайлик. Келесі ғашық адамның эмоциясымен десек болады. Бір поэзия ұқсап бейді. Жүрегіммен анып бердім. Шүкір Алла бақ берді. Болашақтың дәптерін жазып келем басарыптермен. Аққуымды атпадым, алдосымды сатпадым. Жіберемін қалай өткен күннің батпағын. Санада мың сұрақ, бір тұрып бір құлап. Пендеге мың сынақ, бір күліп бір жылап. Тамшылар ұрғылап, қалағаныңды сұрап, жаратқаныңнан жылап, алақаныңды жайып, алдағы күн, уай, ұйқас күші деген ғой. Поэзиямен басталып, рэппен аяқталды ма, қалай болды? Ғашық жан деген эмоциясы. Қазір рэперлер ғашық бола. Бір қызды сақ көтсе. Сабырлау ғашық болады екенсің, е? Басында сабырлау одан кейін. Эмоциясын білдіре алмайтын ғашық жігіт болып тұр ғой. Олай болса Тимуджин бізге бақытты адамның рөлінде келесі әнді өнерлеп оқып берсең. Бөлексің. Жаным бөлексің. Күлімдеп оянуға себепсің. Бөлексің жаным бөлексің, ауадай жаным маған керексің. Тек маған көрінетін жұлдыз көктегі, сүйемін деген сөзің жанға оттегі, әлемнің ең сұлу арулары өзіне жетпеді. Үйретті бағалауды өмір мектебі, бітпесін махаббаттың мәңгі көктемі, алғашқы кездесу менің әлі есімнен кетпеді. Тамаша. Енді Ермаханға бұл оңай болатын шығар енді. Күліп. Иә, әзілге жақынсың ғой өзің. Күліп отыр, сондай эмоциямен. Мәнерлеп оқып берсе, Бұланға сырқамидың Ямахау деген әні. Негізі хит әндер бәрі. Иә. ТикТоктағы жалпы әлеуметтік желі. Ямахау, Ямасау. Мәңгі біз билеген әндер-оу, әндер-оу деп андай өтірік күледі. Вечерден қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын кездер-ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сендер жайлы естелік бар ғой әлі, қайта оралмас шақтарай, жүрек тулап жатқанай, деп отыр қыздарымыз. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы, бал сезімді жүректе бар ғой әлі, қайталанбас сәттер ай, қайта оралмас әттең ай. Түн шіркін. Сәлпәл Ермаханда әйтеуір эмоция бар екен. Тимуджин бірінші өлең, екінші өлең бірдей сияқты. Қазір күн салқындап келе жатыр ғой. Оңып тұрып айтқан, айтатындай бір
келесі әнді оқып берсе бізге. Аязда, зап салқын. Жүрегіңнен бір орын бер, Қайрат Нұртас. Енді бір сені көріп, эмоцияға сәйкес келмейтін сияқты. Сені көріп есім кетті. Тоңып тұрсың, күн салқын, студия салқын елесет. Өмірімде өзгерді. Өміріме керек емес сенен басқа өзгенді. Негізі эмоция салып оқу ол өте қиын сияқты мен үшін. Жүрегіңнен бір орын бер, тынышталсын жүрегім. Гүлдей сезім бір жүректе бір үн жарар кез келді. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер бос болса. Мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқанша. Өміріңнен бір орын бер, бір орын бер бұл өмір екеумізге құшақ жаяр күнді күтіп қосқанша. Жақсы, Ермахан, осы соңғы болсын. Жылап, көрсетші қалай эмоцияны қалай көрсету керек екен. Қыздардың соңын елейін. Тірліктен іздеп келеміз пайда. Қол созамыз, біз неге көпіз айға. Күш табатындай, құс қанатындай, мейірім қайда. Мейірім қайды. Береке дейтін басарып қайды. Иман мен дәстүр ғажабым қайды. Әр қазақ менің жалғызым дейді. Қазағым қайда, қазағым қайда. Жақсы адамдар. Жақсы адамдар, көкем-ау, көкем-ау. Бақыт өмірдің басқа адамдарын тектілік пенен татулық дейді. Берік болсыншы тасқамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Кеш емессіңдер, патшадан бәрі. Тамаша. Рахмет, жігіттер. Бүгін уақыттарыңды бөліп, барнайлап студиямызға келіп. Мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Сабақтарыңызды жақсы оқыңыздар, дипломдарыңызды ойдағыдай қолдарыңызға алып, емтихандардан сәтті сүрінбей өтулеріңізге тілектеспіз. Дәл осылай біздің студиямызға келіп әдемі бір атмосфера құрып, жақсы сұхбат болды деп ойлаймын. Сіздерге алғысымыз шексіз. Рахмет. Ал құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір сіздерге көңіл күйді одан әрі көтеру үшін керемет әсем ән жолдаймыз. Өсесің өнесің жадырап жанарың өзіңнің қалауын болашақ маманың өмірің көңілің бір күні қуаныш бір күні наламың ей қарағым көресің көнесің мойныңа атылған өмірдің талабын айырып шындығын ағымен қараның жақсы мен жаманың адалмен арамың жасалар амалың көк асып мерейін жер басып табаның біліммен бұза біл тағдырдың қамалын ұшталсын қаламың ашылсын қабағың бұл сенің заманың қадірін ұғынсаң тәлімін беретін сыйлатер өзіңді үйретер сабағын мейірімді Студенттік өмірді
бастауындай бағынан студенттік өмірің соңғы кезеңі ерке шағымнан студенттік өмірді сағындым бастауындай бағымнан студенттік өмірің соңғы кезеңі ерке шағымнан. Я құлақтан кіріп бойдалатын әдемі сен мен бағдарламамызда сімдедік. Енді келесі қонағымызды қарсы алайық. Олай болса, Мира, өзің таныстыра ғой. Біздің келесі қонағымыз қазіргі таңда өңірімізге белгілі музыкант, сегіз қырлы бір сырлы, жеті аспапта ойнайтын Дәулет Ізмағамбетұлы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Жайлығымызда сізбен болдық. Сізді дәл осы атаулығымен құттықтаймыз. Рахмет. Енді қандай студент болдыңыз? Бірден да. Бірден, қазір өзім мен мұғаліммін ғой. Кезінде енді кезінде оны осыдан 6 жыл болыпты ғой бітіргенмен. Ал қазір өзімнің студенттерім бар. Өзім сабақ оқып беремін. Енді студент кезінде мен жатақханада тұрдым. Енді ол жатақханада тұрғаннан кейін нағыз студенттік өмірдің енді айын іштім десем болады. Өйткені менің ауылым өте алыс болды. Даже қай өңірдің тумасысыз? Мен өзім Арал ауданы Сексеуіл кентінің тумасымын. Қызылорда облысында оқыт, ара сен 10-12 сағат болғаннан кейін біз енді сенбі жексенбі күндері ауылға қайтпайтын біз мен және тағы бір Аралдың баласы бар. Екеуміз үнемі жатақханада қалып қоятын екеуміз тұғын. Сол жатақхананың несінде тағы да сұрақ қойдыңыз, қандай сұрақ қойдыңыз? Қандай студент болдыңыз? Қандай студент болғанда енді біз нағыз енді ауылдан келіп қала көрмеген шамалы жыбыр студенттердің қатарында болды. Бәрі қызық болды ма? Бәрі қызық болды. Бәрін бүлдіргіміз келді, бәрін сындырғымыз келді. Сонымен не бүлдірдіңіз? Не сындырдыңыз? Жатақханада енді жатақхананың қызықтары қалай бассын болады. Бізде музыкальный колледж болғанымен әр жатақхананың өзінің үлкендері болады. Жаңағыдай сен өзі ауылдан келдің кішкентай, ол жақта жаңағыдай тәртіптерін бағыну керек болады. Ондайды біз білмейміз. Енді ауылдан еркелік келген ең бірінші күнге қызық сол. Ол жақта жаңағыдай жатақханада бізде андай тұғын есікті жауып қойып тамақ ішуге болмайтын тұғын ол жақта. Сондай бір тәртіп болды. Барлығын ашып қойып енді кім келеді сол тамақ жеу керек. Сондай бір тәртіп болды. Жақсы ғой енді ауызбіршілікке. Біз енді ең бірінші күні есікті жауып алып сол күні ашпай жаңағы үлкен курстарға сол ең бірінші күні сол жатақханаға кірген күні сол тамақ жеп сол есігімізді сындырып кіріп сосын біздің тамағымыз содан кейін өзіміз сол есікті істетіп содан кейін есік мүлде жаппайтын болғанбыз. Ең бірінші қызық сол болды. Тамақ не болды? Тамақты алып кетті ма? Жеп үлгердіңіздер ма? Жоқ, тамақ жемейсің ғой одан кейін. Енді жатақханада көбіне жаңағыдай қасықты мысалы например жалғыз қасықтың өзінде қалтаңа қасық салып келуге болмайды. Ондай сондай тәртіптер болды бізде. Қызылорда өңірінде енді Қызылорда жатақханасында Қазанғап атындағы музыкалық колледжде. Даже ол жақта бір түйір қасық болды бір кабинетте болса. Мен бірінші курста қыздарды айтып жатырмын қазір жаймен жаймен. Вайпқа кіріп кетемін қазір. Бірінші курста сол бізге енді түсіндірген сол бізде енді бір қасық болды бір комнатада сол қасықпен. Неше адамға? Ой, сол бір қасық бір бар әйтеуір ол ханаумен не істемеген қасық емес анау бетіне уже килограмм мусор жинап қойған қасық қой. Мен оны ешкім жумайды деп балдар тұрады ғой кілең балдар тұрған жатақхана оны соны кейде тамақ істейсің жаңағыдай бір тамақ істейді сол тамақты енді 20 бала келеді ғой бірінші курста 20 шақты бала ғой барлығы жаңағы комнатаға кетті кімнің қай жақтан ыссы буы шығады бәрі сол жақта сол ол жерде қасыққа қарамайды уже ары қарай қолмен жейсің уже саусақтарың күйгеніне қарамай. Ең басты тамақ жеп үлгеру керек. Ең басты, иә. Мынау алыста тұратын студенттерге ата аналары ауылдан дәм беріп жіберетін еді ғой. Сізге де дәл солай ауылдан дәм кеткен шығар. Сол күні бір той болады деп айтушы еді, иә. Бір қызық болған. Бірінші қызықтан бұрын былай жаңа нені айтайын. Ауылдан зат келгенде жаңағыдай ғой бір кімнен бізде андай ол кезде агент. Ол кезде жаңағы статус не ол қазір статус дейді ол кезде ұмытып қалдым блок дейді ма бірдеңе дейді ғой. Блокқа жазып жібереді. Барлығы бірдей көретін. Иә, соған жазып жібереді жаңағы не деп. Кімнің біреудің мысалы мен ба Дәулет мамасы келді деп все болды бәрі есікті алдында тұрады ғой уже есікті алдында тұрады жатақханаға алдында күтіп тұрады. Қашуға ешқандай мүмкіндік жоқ. Тығылып та жей алмайсың, иә. Сен мамаң келе жатады мамаң ойлайды сен мә ана баламның абыройы мықты екен жатақханада мен заттарын көтерісіп жатады да енді жаңағы балдар ол ішінде тамақ жеу үшін ғой енді ол жерде ол жаңағы менің абыройым үшін емес ал ата ана ойлайды дейді мә менің балам абыройы мықты екен жаңағы балдар жүгіріп мені көтеріп жатыр сол барлығы күтіп алады сол комнатта жаңағы маман жағдайын жасап как положено
Просто сумканы ашылып, сол тамағын жеп, сол бір дорожный сумка зат, сол бойда жоқ болып кетеді, бір 5 минутта. Алыста тұрасың демекші. Бір жағдай болған, біз енді аралда тұрамыз жаңағыдай. Сонымен Ерімбет дейтін досым бар, екіміз қалып қойдық жатақханада. Сонымен ауылда шиелі, қасында ауылда бір сағат бәрі қайтып баратқан кезде айттық. Жігіттер қолынан әкеліңдерші деп, қолынан сағандық үйдің нан деп ше, тапана ғой енді. Өздері не дейді бұл жақта. Сол қолынан әкеліңіздер деп айттық. Сонымен олар иә деді, 6-7 адам келген ғой жаңағы ше, 6-7 болып кеткен қолынан. Соны енді біреуін екеуін желініп та қалған шкафтың төбесінде қалды. Оны ұмытып кеткенбіз вообще. Бір екі үш апта өтті, бір күн түнде бізде ана 2-де, сағат 3-те жатақханада безетіміз бар жаңағы. Жүреміз тамақ іздеп. Енді бірінші курста енді ашсың ғой. Ол жақта енді бір 2 ай абыройың болады бірінші курста. Жаңағы қыздар тамақ береді, кіттай. Ол жаңағыдай не береді, одан кейін болды ғой. Ешкім сенімен араласпайды бірінші курста. Сол 2 айдан кейін жазға дейін жаңағыдай. Тамақпен байланысты ма? Иә, самый жаңағы не боласың. Енді жаңағы 4-ші курста жұмсайды, например. Бірінші қыздардан андай алып кел, андай оны қайтармайды олар. Сен кінәлі боласың ортада. Түсіндіңіз бе? Қыздардың алдында абырой шашылады дейсің. Жаманатты болып, қыздар сені уже ештеңе бермейді ғой уже. Енді жатақханада тамақ істеу үшін де әр комната барасың ғой, жуа береді. Бәрі бар, жуа жоқ деп. Анаған барасың, қазан береді. Бәрі бар, қазан жоқ деп. Сөйтіп бір полный продукт жинап аласың қыздардан. Сосын барып тамақ істейсің. Жа, әңгіме бөлініп кетті ғой. Қай жерге кетті? А, сөйтіп нан жаңағы. Соны түнгі 3-те жүрміз. Жатақхана аралап тамақ жүрміз, тамақ іздеп жүрміз. Соны бір күні бір досымыз айтты, Асқат, бізде нан бар ғой бұрынғы деп. Біздің шкафта тұр ғой деп. Ашсақ анау жүндеп кеткен ғой енді. Шын айтайын, көгеріп жүндеп. Енді 2-3 аптада ол нан тұра бермейді ғой. Тамақ алмаған енді 4 нан қалған. Енді бәріміз отырып, соны жүндерін қырқып жедік. Сосын бір апта ауырдық қой, тұра алмастан. Мынау нағыз студенттік шақтың енді керемет естелігі шығар, иә? Да, керемет естелігі. Мұндай сәттер жаңа жатақхана жаттым дегеніңізге барғанда жиі болған сияқты. Тамаққа қатысты әсіресе. А, иә, бірінші курста енді сол ғой енді. Сені аштық қой. Кейін енді сіз 2-3 4-ші курсқа барғанда бірінші курстарды солай қинадыңыз ба? Одан да өте көп қой қинайсыз. Әлім жетіп көрсеттіңіз иә сонда. Жоқ, әлім жетіп болғанда ол қыршаны қызық қой, ол әлім жеткі жатпайды. Бір ойындар болатын, қызық-қызық, иә, қызық-қызық ойындар болатын. Бір жаңағыдай ойын болады. Бір 4-ші курс маған сол ойынға мен қадалып қалған. Маған айтады, келіп шақырып тұр. Сенің комнатыңда 0-5 жаңағы золотой кольцо дейтін не болды? Сол. Осы 0-5-ті сен тап дейді да. Ол комната бар дейді. Ол мен саған өтірік айтсам, мен жігіт болмай кетейін деген сияқты. Ол бар дейді. Бірақ сен тау әкелсең, мен сені бүгіндікке жаңағыдай сенің балдарыңды вообще жұмсамаймыз. Ол бізге бақыт қой бүгін жұмсамағанын бірінші курс деген. Ал егер таппасаң, сен продукты қоясың, мен саған ақша беремін дейді. Сонымен комнатаға барып, таба алмадым ше, мен нереально табу жоқ. Бірақ сол комнатты іздеп жүрмін, жоқ. Өзі келеді тауып береді ғой. Лампышканы ішіне салып тастаған ғой енді. Жоғарыда жабысып тұратын лампышканы, ол менің қайтадан ойынға келеді. Соның ішінен алып беріп, міне таптым дейді. Сосын қолыма 5 теңге берді. Мынадай продукты жазып берді. Осын әкеліп бер деп. Сосын 4 теңге зашын әкел дейді. Сонымен кеттім. Енді жаңа балдардан жаңа тиын сұрап істеп, сол кезде жеттім, ақшаңыз таптыңыз ғой. Жоқ, балдар тапты ғой, жаңа дейсің, продуктсын әкеліп, енді 4 теңге ақтанда басың. 5 теңге қайтып қойса, мен саған бешерам ба дейді ғой. Сіз ол енді былай ғой, енді типа сен мен ол да сынау, иә. Мен айтып отырмын, типа от души, енді 4 теңге таппағаннан кейін айтып отырмын, мен от души, но өзімнің атынан ақшаны өзіңізге әкелдім десем, мен саған бешерам ба дейді. Иә, барлығы таңға қатысты болып кетті ғой. Дәл осы сәтте біз сізбен бір кішігірім шағын ойын ойнағымыз келіп тұр. Ой болса қазір енді Мира, иә, сіздің көзіңізді байлайды. Қазір иә, уақыт болса тағы да әңгімемізді жалғастырамыз. Енді ойынның шартымен түсіндіре кетейін. Мен тұрсам. Негізі мен де тұрайын ба? Жоқ, жоқ, сіз отыра беріңіз. Мүмкін көрген шығарсыз бір жерден. Қазір сіздің көзіңізді байлаймын. Содан кейін әріптесіміз бізге түрлі сусындар әкеледі. Арнайы өзінің әр стаканда өзінің трубочкалары бар. Сонымен дәмін көріп, атауларын табу керек. Оның жоқпын бірден айтайын. Жоқ, ұшынатын нәрсе жоқ енді. Дегенмен енді бұдан кейін жаңа бір жеті ауырғандай ауырмайтын шығарсыз деп ой үміттенеміз. Ұшынсаңыз да ертең. Жоқ, ертең концерт маған. Жақсы, айтарсыз онда. Ақтөбе телеарнасының қыздарының кесірінен ауырдым деп. Иә, сөйтіп айтамын бірден. Әріптесіміз бізге сусындарды ұсынса, мен олай алып бергенім ыңғайлырақ болатын шығар, иә? Иә, мен қазір көмектесейін Мираға. Қорқыныш жоқ па? Дәулет? Жоқ. Ыстық болмаса болды. Тамаша. Рахмет, Асылбек. Демалмай қалған жоқсыз ба? Жоқ, нормал. Енді олай болса бастайық. Осылай салып беріп тұрсаң мен
бірден беріп тұрады. Дәулет, мені кей мен сізге ұсынамын. Міне трубочкасы бар. Түгі бар. Енді ішіп көріңіз. Не екен табамыз? Не деп ойлайсыз? Дизель Red Bull. Мәссаған. Не деген сезімді алдық? Дұрыс, энергетикалық сосын. Қайсысы именно тапқан? Бұл лимонат. Дұрыс. Я, дұрыс, энергетикалық сосын ғой. Екінші. Қатты көп ішпеңіз, сіз көп ішіп, дәмін содан тез болып қойған сияқтысыз. Бір тасаңыз жеткілікті. Боржоми. Минералды сусын дұрыс. Есен төкей ма сол ғой? Жоқ, қадымға минералды сусын. Дұрыс, минералды сусын. Атын айтпай қойық. Міне. Сізге тым жеңіл болып жатқан сияқты, иә ойын? Енді сәл қиындатайық. Бұл не деп ойлайсыз? Бұл тәтті йогурт бұр, биотс ма? Иә, атын айту міндетіңіз деген. Бағасын бәрін айтасың. Дұрыс, йогурт. Ал енді сәл қиында болатын шығар, енді үміттенеміз. Кешірім сұраймыз алдын ала, ауырмайсыз бірақ, ауыратын зат емес. Мау не ну? Не нәрсе ұқсайды дәмі? Не нәрсе ұқсайды. Бұның дәмін көрдіңіз міндетті түрде, деп ойлаймыз. Көшіліктің? Тұрыста болмайатын қазір. Түсі қандай болу мүмкін, мүмкін атау есіңізге түспей жатқан болар. Түсін айтсаңыз да болады бізге. Түсі ақ па? Жоқ. Қара десе. Қара. Қара. Қара ма еші? Қара түсі. Мәссаған, қара не бар ондай дәмі? Дәмі үшін енді бір түрлі бәдімі. Басқа қазір оңды айтамыз. Мүмкін есіңізге, ойлай тұрыңыз есіңізге кетсі. Келесі сусынды көрей. Келесі ұмыттыр жүретін сияқты оған қазір. Наны білем. Жаңағы ұмыттыр жүрістіған дейм. Не болу мүмкін? Қайттан болу ма? Әрине болады бізде. Сіз шөлдеген жоқсыз ба? Жоқ. Шөлін қандырып алайын деп жатқан сияқты дәуді. Ақ не ғой, әдімгі? Ақ деп айтқаныңыздың өзі қорқынышты екен. Шұбат қалып сұрайды бір деген, айтам бір. Жоқ. Шұбат емес. Тан емес, е? Шұбат емес. Жақсы, екеуін әлі тапқан жоқ, е? Әлі ойлануға мүмкін. Біліп тұр, нан, просто жаңағын дәмі кетпей тұрда осының сол. Шатасып кетіп атыр жоқ ойланатқан кезде. Енді соңғы сусынды сынайып. Бірақ таныс дәм жаңа. Қазір тағы да ойлануға 10 секунд береміз, екеуін тауып көрес. Су ғой? Иә, су. Дұрыс, иә. Қазір шайып алайық. Неше түрлі сусындар ішкеннен кейін. Енді мынаны қайта тұра берсін, е? Қайтадан беріп көреміз ба? Жаңа мен таба жаздағанымды беріңізші, оның алдында жаңа дәмі не емес. Предпоследнийді. Шамамен біліп тұрғаныңызды көрейік. Жеңілдік жасайық сізге. Дегенмен алты сусынның төртеуін тапты дұрыс. Бұл сусынды білмеу енді білмейін. Сол қалай білмей тұрмын, мен біліп тұрмын, бірақ айта алмай тұрмын, бірақ не екен. Бұл өте қатты жақсы үміттеді. Жеңілдік жасайын ба? Әсіресе бас ауырған кесте. Таң ба? Басыңыз ауырғанда таң шейді екенсіз ғой, Дәулет. Жақсы, көзін ашып, мүмкін енді қаратармыз, дұрыс жауабын көрсетерміз, е? Уақыт алмай қояйық. Жаңаң дәмі бірақ шынымен. Енді қараңыз, сіз қандай сусындар іштіңіз? Неке? От, нағы жаңағы дәмі не, осы не? Екі сусынды таба алмадыңыз. Осы екі сусынды. Бұл мынау қиярдың... Я, ой, сәлен, бас ауырғанда соны айтты. Әйтеу, қаныс, қайықтан. Рахмет айтамыз, әріптесіңізге. Ана қара не болды сонымен? Қара соя соусы. Суши жеген жақсы көретін бе едіңіз? Жеп көрдіңіз бе, болмаса? Суши жеймін ғой, бірақ ана суын ішпеп мен, қарадағын айтасыз ба, батыратында? Батыратын. Ой, оны ішпеймін дәмі. Жоқ, ішпейсіз дегенмен... Жаңа ішіп көрдің ба? Иә, ойын ұнады ма сізге? Ойын ұнады ғой, жаңа дәмі ұнамай қалды. Ойынын кетті. Жақсы, әңгімемізді жалғастырайық енді. Қазір өзіңіз жаңағы мұғалім деп айтып жатырсыз ғой. Қазіргі аспаптарда жеті аспапта ойнайсыз, қателеспесем е? Енді қазіргі, негізі менің сұрағым басқаша болғаныңыз, қазіргі студенттерге қандай кеңес бересіз? Негізі төрт жыл деген бірден өтіп кететін шақ қой, ең тәтті шақ. Мен қазіргі студент болғанда, студентке дейінгі ата-аналарға да, студенттерге де бір кішкене кеңес бергім келеді. Мысалға, көп достарым бар, енді бала кезінде үйінде мамалары айтады да, енді сен
бухгалтер бол, или жаңады не бол, сен ақшын көп болады. Мамандықтан да мамандықта атана таңдап береді да балаға. Бала оған түсет. Біздің мысалы мен шынды айтсам, бір парақорлық деген нәрселер бар ғой. Жұмысқа деген жаңадай, бір-біріне деген жаңа подстав, енді бұлай нелер, енді подстав жасау деген сияқты нәрселердің бәрі. Осындай мамандығын сүймегендіктен пайда болған сияқты. Негізі ата-аналар баланың өзінің ыңғайына қарай мамандыққа берген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені болашақта ол мамандықты жақсы көрсе, мысалы менің өзім маманым жақсы даже мен кейде барған жұмысқа тұрған жұмыстарына ешқайсына айлығым сұраған емес. Мен айлығым қанша, мен негіз қанша сағат алам, ешқайсын сұрап көрген де емес. Берген айыр, ол мамандықты сүйгендіктен маған айлық жағы қызық емес. Маған өз Құдайдың бергенімен даже жүре бересің, ол берген айтып айсын. Ал енді жаңа мамандықтан бөлек өзге мамандыққа түсіреді баланы кейбір денес, өзінде таланты бар музыкант балдар медицинада жүреді, немесе басқа теміржол саласында жүреді, сол жақтың сахнасында өлең айтып кетеді. Бірақ олар уже жоқ, жұмысқа біздің өйтіп Қазақстанымыз дамымайды деп ойлаймын. Бірақ қазіргі ата-аналар баланы кішкентайынан ыңғайына ыңғайы бар музыкаға берген дұрыс. Мен де мектепте сабақ беремін и колледжде сабақ беремін ғой. Мектептегі енді дәл кеше ғана бір оқиға болды. Менің оқушым, мен переводчикті оқимын дейді, 9-ші сынып. Менде 6 жыл бойы оқыды, менде 6 жыл бойы қолымда жүр саксофоннан ойнап дайындалып жүрген бала. Данный өте мықты. Сосын мен ата-анасына да шақырып алып екеуіне ұрыстым. Ата-анасы, сіздер өздеріңіз ыңғайын мамандыққа бермеңіздер, мына балаң маман данные музыкаға өте жақсы келіп тұр, бұны осыған жіберіңіздер. Болашақ жұлдызшы ол, мүмкін жұлдыз, мүмкін еліне бір пайдасы тиетін адам шығады ғой. Не керек бар, әр жерде бір көптің бірі болып жүргенше шыны керек. Сондай кеңес бергім келеді. Мен өзім ата-анам тыңдамай кеткен адаммын, оны Құдай кешірсін. Бірақ енді ата-анам маған сотқа дайындады 4 жыл ішінде. Судья бол деп, мен үйде бір жағдайлар болып, судья бол деп 4 жыл оқытты. Мен судьяға жаңа заң жаттатты. Мен ал мен оқу сот боласың деп ағам айтып, мен колледжге барып тұрып, Қызылорда қаласына барып тұрып, былай тұрған заң колледж, былай тұрған музыкальный колледжге түсіп кеткен адаммын. Қасында тыңдамай кетті. Ішкі қалауым. Иә, өзімнің қалауыммен. Өйткені мен аспаптарды жақсы көремін. Аспаптың бір танымайтын аспаптарға қызығушылық сразу ойнап кетемін. Ал өзімде ешқандай аспап жоқ. Ал енді студенттерге қандай кеңес берер едіңіз? 4 жылды босқа өткізбей бәлкім. Енді былай ғой, 4 жыл беретін, студенттерге беретін айтады ғой, любой мұғалім мен сияқты болма деп айтады деп ше, соның кезінде. Шынымен қазір оқып жатса, сол мамандығының бір мейлінше көбірек білім алып қалсын деп айтамын да. Өйткені кейде мен сабақ беріп жатқан кезде білмей қалатын нәрсем кездесіп қалады, түсініп отырсыз ба? Ал оны кезінде маған мұғалім айтқан да. Ал мен өзім олармен бірге оқып кетіп жатырмын да кейде. Мен содан ұялып, өзім қарап, ағайыма звондап, ағай мынау қандай еді деп сосын балаға айту жағдайы кездесіп қалып жатыр кейде. Өйткені мен кезінде кейбір сабақтарға бармай еркелеп жүрдім. Ал оны қазір мен сонда айтарым, каждый мұғалімнің сабағынан қалмай, мейлінше біткен сабақты қатыспай, жібермей сөйтіп қатыссаңыздар, болашақ мұғалім болып қалсаңыздар алдарыңыздан шығады. Тамаша. Үлкен рахмет. Не деген кеңес, керек кеңес. Сызып қойып, кесіп қойыңыз. Студенттеріміздің кәдесіне жарасын дейміз. Иә, берілген 4 жылдық мүмкіндікті мына уақытта мүмкіндіктерді пайдаланып, жақсы достар тауып. Сөзіңізді бөлсем бола ма? Мен сіздерге кішкене бір естелік ретінде не ала келген, оны ұмытып кетіппін. Жатақханада бір екі нәрсе бар, өте тапшы. Ол біреуі одноразовый шампунь, біреуі сосын носки. Қазір сізге ол бір минуттық мынау сізге жаңағыдай шампунь, мынау сізге носки. Рахмет. Жоқ, бұл енді бір уақыт аз болып қалып тұр, мен айтайын деп едім ғой. Бізде шампунь деген мысалға бір жатақханада бір шампунь аласың ғой. Мен неге одноразовый алып келдім? Бізде бір полный шампунь алсаң болды, бүткіл жатақхана сенде шампунь бар екенін біледі. Барлығы тек одноразовый шампунь аламыз жатақханада. Сол естелігім ғой менің сол. Ал носкидің темасы бізде неке. Расымен өткен бағдарламада да айтып едім, әр келген қонағымыздың құлағына алтын сырға. Расымен бізге келгенде бестің шайына көршінің үйіне барған кезде әдетте құр қол бармаймыз ғой, дәл сол сияқты. Рахмет, Дәулет мырза. Әдейілеп бізге мына естелігі, бұның естелігі енді біз таңертең жатақханада кім ерте тұрады, сол таза носки, не новый носки киетін тұғын. Сондықтан сол естелік ретінде жаңа шампунь мен носки сыйға келдім. Өте бір креативті сыйлық болды, иә. Естеріңізде қалсын. Сізге осылай келіп, әдемі көңіл күй сыйлағаныңызға шығармашылық табыс тілейміз. Студенттеріңіз, оқушыларыңыз сізді тек жетістіктермен қуанта берсін дейміз, қымбатты көрермен. Осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Бізге алғаш болып хабарласқан Ботагөз апайымызға дәл осы билеттерді табыстасақ дұрыс болар, иә, Мира? Иә, Ботагөз ханым бізге қайта хабарласып, немесе
немесе Тахауи Ахтанов 54 көшесі бойынша келіп, дәл осы керемет кешке билеттеріңізді алып кетсеңіз болады. Құрметті көрермен, әр жұма сайын кешкісін 17:00-де Ақтөбе арнасын қосуды ұмытпаңыздар. Біз сіздерді 5-тің шайында күтеміз. Аман сау болыңыздар. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, қымбатты көрермен. Осымен бағдарламамыз тәмам. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.